Австрия Экспо 2017 көрмесіне қатысатын ресми растады. Тиісті құжатқа көрменің комиссары Рапуль Жошыбаев пен Австрия Федералды экономика палатасының вице-президенті Рихард Шенц қол қойды. Бүгінде баламалы энергетиканы дамыту саласында әлемде көш бастап тұрған ел 2030 жылдан бастап жасыл технологияларға толық көш келе отыр. Сондай-ақ Астанада өтетін шараға Венада орналасқан түрлі халықаралық ұйымдар да қызығушылық танытуда. Мәселен, Экспоға қатысатынын ОПЕК халықаралық даму қоры да жария етті. Ал бұған дейін жаһандық 14 институттан да өтініштер келіп түскен болатын. Экспо берері мол, маңызы зор шара. Өйткені бүгінде бүкіл әлем болашақ энергия көздерін іздеуге кіріскен. МАГАТЭ халықаралық ұйым ретінде бұл көрмеге міндетті түрде қатысады. Жалпы Экспо 2017 көрмесіне қатысу жоспарланып отырған 100 мемлекет пен 15 халықаралық ұйымның бүгінгі таңда 85 мемлекеті және 15 халықаралық ұйымы ресми түрде көрмеге қатысуын растап отыр. Бүгінгі таңда Вена қаласында біз Австрия мемлекетімен келісім шартқа қол қойдық. Австрия жасыл энергетика саласындағы көшбасшы мемлекеттердің бірі болып саналады және де Экспо көрмесінің тақырыбы болашақ энергиясы болғандықтан австриялық компаниялар, Австрия үкіметі көрме алаңында өздерінің жаңа технологияларын көрсетуге дайын екенін бүгін мәлімдеді.